Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурдодырмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Тәтті түбір жинау қызып тұр. Бүгінде облыста 16 000 гектардан аса қант қызылшасының 35%-ға жуығы жиналған. Жұмыспен қамтудың жол картасының жемісі Жамбыл ауданының 60 әлеуметтік маңызды нысанында жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Аққан жұлдыз құласа, Талдықорғанда Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдығына орай жаңа туынды сахналанды. Отанға оралған қандастарды баспанамен қамту толық шешімін тапқан жоқ. Оларға бір жылға берілетін қандас құжатының мерзімі біткенше үй алуға мүмкіндігі бар. Ал азаматтыққа ие болған соң бұл құжат мәртебесі жойылып, сонымен бірге үй алу мүмкіндігінен де айырылады. Мұны мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық сенім кеңесінің 4-ші жиынында айтты. Президент қандастарды халық саны баяу артып келе жатқан солтүстік аймақтарға шоғырландыру, сол жаққа көшкеннен кейін үй кезегінің сақталуын қамтамасыз ету туралы ұсыныс тастады. Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен өткен ұлттық сенім кеңесінің 4-ші отырысынан Әзиза Ғазизқызының материалы. Бұл ұлттық сенім кеңесі мүшелерінің 4-ші кездесуі. Онлайн болса да орайын келтірген кеңес мүшелері көтерген тақырып ауқымды. Бүгін мемлекеттік басқару реформасы, әлеуметтік, экологиялық проблемаларды шешу, балалар құқығын қорғау, әйелдерге және мүмкіндігі шектеулі жандарға көмектесу, ауыл ел тұрғындарының жағдайын көтеру, жемқорлық, су тапшылығы сияқты өзекті проблемалар көтерілді. Әлеуметтік жаңғыру тобынан сөз алған Ләззат Таймырқызы қытымыр шақта елге сұраусыз көп көлемде қарыз беріп, соңынан дедектетіп жұрттың дегбірін қашыратын банктер мен қаржылық ұйымдарға тұсау салынса дейді. Әрине халықтың кінәсі бар, негізсіз несие алған, бірақ осыған байланысты проблемалық несиесі көп банктерді анықтау сұраймыз. Себебі Қазақстанда кейбір банктер жұмыс істемейтін, зейнетақы жарнасы аударылмайтын, төлем қабілеті жоқ басқа банктерге бірнеше несиесі бар адамдарға жоғары пайызбен несие таратқан. Яғни ол банктер халықтың әлеуметтік жағдайын ушығуына себепкер болып отырған банктер бен қаржы ұйымдары бар, мәселен онлайн кредиттер. Кеңес жанынан жаңадан ашылған мәдени рухани жұмыс тобының жетекшісі Асхат Садырбайды интернеттегі қазақ тіліне деген селсоқтық пен әр ауылда тойхана болғанымен кітапхананың жоқтығын жылтады. Ауыл аймақтарды аралап жүріп байқағаным, әр ауылдан кем дегенде бір мейрамхана тойхана ғимараты болады. Ал білім қуған, ғылымға қызыққан жастарға арналған орталық табу қиын. Тіпті көп ауылдарда кітапхана да жоқ. Болса да ол кітапханаларға өте ескі ғимараттар берілген. Кітапханаларға ерекше көңіл бөліп, жастарды кітап оқуға бағыттауға көбірек көңіл бөлінсе. Адал сөйлеп, әділ жүреміз дейтін қорғаушыларға қорған керек. Адвокат Айман Омарова әріптестеріне қорғау сұрайды. Кейбір соттар адвокаттарды ақиқатын айтқан үшін қысымға алып жүргенін сан мәрте куәсі болдым. Әділдік барлық азаматтардың қызметтік жайы мен әлеуметтік мәртебесіне қарамастан заң алдында тең болуы деген сөзіңіз әрбір қазақстандықтың санасында сайрап тұру тиіс. Кеңес мүшесі Айгүл Орынбектің айтқан мәселесі тек оңтүстік аймақта емес, бүкіл республикада бар мәселе. Мұғалімдер мәртебесінің сақталмауы, шендінің халықпен санаспауы, су тапшылығы, жемқорлық. Бармақ басты, көз қысты әрекеттер барлық өңірлерде кеңінен етек жайған. Мәселен, жергілікті әкімдіктердің жанынан құрылған қоғамдық әрі тәртіптік кеңестердің, комиссиялардың, ұйымдардың қызметі көңілімнен шықпайды. Не істеп жатқандары беймәлім, жаттанды жиналысты ғана көреміз. Ақиқатты айтудың орнына жағымпазданып, сол шенеуліктердің шашпауын көтеріп жатырау деп деген ойға қаласың. Кеңес төрағасы кеңес мүшелерін тыңдап болғаннан кейін маңызды мәселелерге тереңнен тоқталды, шешімін айтты. Көптеген жоғары оқу орны коммерциялық емес акционерлік қоғамға айналды. Бұл ел ішінде әртүрлі әңгіме туғызуда. Сондай-ақ ірі мемлекеттік жоғары оқу орындары кейіннен жекеменшікке сатылуы мүмкін дегенде күдік бар. Осыған орай ұлттық және мемлекеттік жоғары оқу орындары сатылмайтыны жөнінде мәлімдеймін. Кітапханалардың жағдайы оқу мәдениетінің төмендігін президент те біледі. Мектеп кітапханаларының кітап қорын жаңалау және толықтыру. Қазір бұл кітапханалардың қоры ескірген әрі жұтаң. Әсіресе көркем туындылар мен тартымды әдебиеттер тапшы. Қазақ тіліндегі
тиісті әдебиеттер өте аз, немесе мүлде жоқ. Оқушылардың әлем әдебиетті классиктерінің шығармаларына қолы жете бермейді. Сонымен қатар, оқу мәдениетін артыру мәселесін кешенді түрде шешу үшін тілдік пәндер мен әдебиеттің оқу бағдарламаларын қайта қарау керек. Өкінішке орай, республикада экологиялық мәдениет сақталған бір елді мекен жоқ. Оны экотуризмді дамыта отырып, қолға алу керек, дейді президент. Волонтерлар мен жастардың қолдауы қажет. Жастар жатқа кетіп, шетте қалмауы керек. Қазір еліміз бойынша мәслихат депутаттары корпусында жастардың үлесі 2% шамасында ғана. Яғни, 3000-нан астам мәслихат депутатының арасындағы жастардың саны бар жоғы 60-ға жоқ. Мұндай жағдайда қоғамда, әсіресе жастар арасында әлеуметтік лифтінің тиімділігі туралы сұрақтың туындауы орынды. Ұлттық кеңес жабық клуб емес, ашық диалог алаңынан айнымауы тиіс. Мәселені уақытында есту, дер кезінде қолға алу мемлекеттің саясатына қолдау. Пандемия кезінде ұлттық кеңес мүшелерінің бастамасымен бірнеше мәселе жүзеге асырылды. Пандемияға қарамастан кеңесте өзекті мәселелер тұрақты түрде талқыланып келеді. Оған министрлер де атсалысуда. Жалпы сіздердің арқаларыңызда бірнеше маңызды бастама жүзеге асты. Сондай-ақ мемлекеттік саясаттың түрлі салаларын реформалауға қатысты жаңа ұсыныстар әзірленуде. Осы тұста кеңестің барлық мүшелеріне, соның ішінде ротация бойынша мүшеліктен шыққан азаматтарға да жемісті жұмыстары үшін алғыс айтамын. Келер жыл тәуелсіздігімізге 30 жыл. Алмағайып заманда отанымыздың егемендігін нығайту әрбір қазақстандық пен саяси күштердің абыройлы міндеті. Алдымызда биік мақсаттар мен міндеттер тұр, деді мемлекет басшысы. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Президент Телерадио кешенінің көмегімен, Нұрсұлтан. Енді жұмыс кезінде COVID жұқтырған немесе қайтыс болған дәрігерлердің өтемақы алу туралы өтініші қабылданбай. Демек, вирус жұқтырған дәрігерлерге 2 миллион теңге, қауіпті індеттен көз жұмған медқызметкерлерге 10 миллион теңге берілмейді. Вместе с тем продолжается оплата. Елімізде оқу жылы басталғалы 250 оқушыдан коронавирус анықталған. Соның 105-і кезекші сыныпта, ал 145-і қашықтан оқитындар. Дерттің қайта күшеюінің басты себебі халық эпидахуалға қарамай санитарлық талаптарға селқостық танытып жүргенінен, дейді бас санитар дәрігер. Соның салдарынан өткен аптаға қарағанда COVID жұқтырғандардың қатары 14%-ға артқан. Қазан айына дейін тіркелген деректер бойынша, яғни бұл қаулы шықпай тұрып, өтінім жіберген дәрігерлер мен марқұм дәрігерлердің туыстарына ғана төлем жасалады. Ал қазанның 20-сынан кейін ешқандай өтінім қабылданбайды. Тек қауіп аймағындағы мамандарға жыл соңына дейін үстемақы ғана төленеді. Елімізде оқу жылы басталғалы 250 оқушыдан коронавирус анықталған, соның 105-і кезекші сыныпта, ал 145-і қашықтан оқитындар. Дерттің қайта күшеюінің басты себебі халық эпидахуалға қарамай санитарлық талаптарға селқостық танытып жүрген, дейді бас санитар дәрігер. Салдарынан өткен апта қарағанда COVID жұқтырғандардың қатары 14%-ға артқан. Тәтті түбір жинау науқаны қызу. Жетісулық шаруалар күздің әр күнін қалт жібермей жұмыс үстінде. Бүгінде облыстағы 16 мың гектардан аса қант қызылшасының 35%-ға жуығы жиналған. Фермерлер жиын терінді келесі айдың ортасында аяқтамақ ниетте. Көксу аудандағы Әлімтайыр шаруашылығында жұмыс қарқынды. Фермерлер ауырайына қарамастан қант қызылшасын жинап жатыр. Терімге 7 техника, 10-ға жоқ жұмысшы тартылған. Шаруа қожалық иесі биыл 120 гектар алқапқа тәтті түбір сеуіпті. Бүгінде оның жартысын жинап үлгерген. Биыл тәтті түбірдің грим, игір шетелдік тұқымдарын септік. Түсімі жақсы, әр гектардан орта есеппен 60-80 тонна аламыз деп жоспарлап отырмыз. Қант қызылшасын жинау науқаны толық қарашаның ортасында аяқталады. Жинаған өнімдерді қазір Көксу қант зауытына өткізіп жатырмыз. Күніне 2-3 рет апарамыз. Бұрынғыдай кезек мәселесі жоқ.
Көксу ауданында әлімтайырдың бүлек 160 шаруа қожалық қан қызылшасымен айналысады. Бұл аймақта 2467 гектар тәтті түбір себілсе, оның 920-сы жиналған. Қант зауытына 27600 тоннасы өткізіліпті. Облыста ауыл шаруашылық басқармасы мамандарының мәліметінше, облыста жыл сайын осы шаруашылыққа қызығушылық танытатындар көп. Соған сәйкес тәтті түбір алқабы артуда. Былтыр 14 мың гектар көлемге қант қызылшасы себілген болады. Биыл 16100 гектарға себілді. Бүгінгі күнге 5348 гектардан орташа өнімділік 350 центнерден 170 мың тонна өнім алынды. Ақсу және Көксу қант зауытына 160 мың тонна тәтті түбір өткізілді. Тәтті түбір жиын-теріні ең маңызды процесс. Өнім сапасы осы кезеңге тікелей байланысты. Осы ретте жетісулық шаруаларға Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы қолдау танытып отыр. Жиын-терінің шығынын көтеруге септесіп, жеңілдетілген несие таратты. Мұндан бөлек өнімділігі жоғары тұқымдармен және қажетті техникамен қамтамасыз етуде. 15 жыл мен 2020 жылдар ішінде ауыл шаруашылығының өндірушілері 74 мың данадан астам еуропалық егіз тұқымдармен қамтамасыз етілді. Соның ішінде биыл 700-ден астам ауыл шаруа қожалықтарына 14 мыңнан астам егіз тұқымы берілді. Тұқымдардың өнімділігі жоғары, біздің климатқа бейімделген болып келеді. Еуропалық тұқымдар Дания, Франция, Германия елдерінен алынды. Алдағы уақытта осы бағытта жұмыстар жалғасатын болады. Облыстағы қант қызылшасын Көксу және Ақсу қант зауыттары қабылдап жатыр. Жұмыстары 42-тің соңында басталған. Кәсіпорын мекемелері талапқа сай жаңартылып, өнім қабылдауға барлық жағдай жасалып келеді. Ауыл шаруашылық басқарма өкілдері жыл соңына дейін 500 мың тонна өнім өткізуді көздейді. Мадина Берқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Жамбыл ауданының алпыс әлеуметтік маңызды нысанда жөндеу жұмыстары мен құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жолдарға асфальт төсеу тіпті шалғай ауылдарда да жалғасуда. Ал аудандағы 24 ауылдық округтің 12-сі көгілдір отынға қосылған. Ақындар мен батырлар өлкесі жыл соңына дейін қалай өзгереді? Сюжеттен көрелік. Жамбыл ауданы бүгінде қарқынды дамыған аймақ. Тек соңғы 9 айда 60 миллиард 671 миллион теңгенің ауыл шаруашылық өнімін өндірді. Экономикасының өсуіне жаңа мүмкіндіктері мол. Бір ғана Шолақ қорғалы ауылдық округіндегі жылжай кешенін алайық. Құрылысы бітсе, аудан бюджетіне айтарлықтай түсім түспек. Сондай-ақ биыл облыстық және жергілікті маңызы бар автомобиль жолдарында жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Қайназар, Ұзынағаш және жаңа құрылыс ауылдарында жолдар жөнделеді. Ұзындығы 6 шақырымнан асатын Қарағастек, Сұраншы Батыр автомобиль жолы қайта жаңғыртылып бітті. Жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша 4 жобаға қаражат бөлінді. Оның ішінде Ұзынағаш, Қайназар, жаңа құрылыс және Ұзынағаш ауылында ішкі көшелердің ағымдағы жөндеу жұмыстарына бөлінген. Суммасы 976 миллион 246 адам жұмыспен қамтылды. Биылғы жылы мына Қарағастек өздеріңіз тұрған Сұраншы Батыр тас жолы. Бұл жолдың жалпы ұзындығы 6 километр 640 метр, несі жобалық сметалық құны 525 миллион. Өздеріңіз тұрған жол. Аудан басшысы журналистерге аймақта салынып және жөнделіп жатқан нысандарды көрсетті. Мәселен, жыл соңына дейін бірнеше нысан бітеді. Сұраншы Батыр кентіндегі мәдениет үйі мен балабақша ғимараты ашылады. Қасымбек ауылының орта мектебіндегі акт залы, жаңа асхана мен спорт залы пайдалануға беріледі. Жалпы жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасымен 60 әлеуметтік маңызы бар нысанның құрылысы мен жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Мыңнан аса адам тартылған. Жоба біткеннен кейін 250 тұрақты жұмыс орны ашылады. Газдандыру жұмыстары да жүйелі. Дегенмен 12 ауылдық округ тұрғындары көптен күткен көгілдір отынға қол жеткізе алмай келеді. Аудандағы 61 елді мекен. 61 елді мекен 24 селық округке бөлінген. 24 селық округ санайтын болсақ, онда 50-де 12 селық округ түгел газмен қамтамасыз етілген 12 округ бар. Ал неге аз деген сұрақ 50-де 50 болса. Ал енді ауданда қазір 30 мың үстінде халық тұрады. 30 мың үстінде жаңағы әр үй бар, потребитель. 30 мыңнан санайтын болсақ, қазір күнде біз 18 мың жаңағы тұтынушыға газ беріппіз. Олдың газы аз күнде шешіліп қалуы мүмкін, оның газы тартылған, бірақ нюанстары бар, шешілмеген мәселелер бар, оны шешеміз. Қаражат берді, проектілер жасап жатыр. Мемлекеттік органдардың жұмысын жақсартуда Ұзынағаш ауылында сервистік әкімдік ашылды. Енді аудан орталығы жаңа құрылыс және ынтымақ ауылдарының тұрғындары нақты уақыт режимінде мұнан қызмет ала алады. Жалпы былтырдан бастап облыс аумағындағы қалалар мен ауылдық округтерде 14 сервистік әкімдік ашылды. Ол ғимараттарда 40-тан астам мемлекеттік қызмет түрі көрсетіледі. Амина Құдайберген, Жазира Исаева, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы.
Талдықорғанда аз қамтылған және көп балалы отбасыларға арналған жанұя орталығының жұмысы қайта жанданды. Пандемияға байланысты ұйым онлайн форматқа көшкен болатын. Енді жанұя бір терезе қағидаты бойынша қызметке көшті. Мұнда көп балалы және әлеуметтік аз қамтылған жанұяларға құқықтық, психологиялық консультациялар сияқты түрлі қолдау көрсетіледі. Мұнымен қоса халық сұранысына қарай тегін балалар үйірмесі де ашылды. Ата-аналарды қысқа мерзімді оқыту курсы да қазан айынан бастау алған. Бүгінге дейін жанұя 2150 адамға көмек көрсеткен. Ішінде 180-ге жуығына психологиялық қолдау қажет болса, ал 190 тұрғын заңгердің көмегіне жүгінген. Еске сала кетейік, бұл орталық осы жылдың қаңтарында іске қосылған. Аз қамтылған және көп балалы аналардың кескелген мәселесін шешуге тырысамыз. Балаларға арналған арнайы үйірмелер, ол яғни домбыра, ән, тоғыз құмала, қол өнері, қуыршақ театры және бірінші сыныпқа даярлау үйірмесі ашылды. Визажист, массажист, компьютерді толық меңгеру курстары бар, тігін тігу курстары. Және аспаздық курстары өз жұмысын бастады. Курстары аяқталғаннан сертификат қолдарында болған аналар өздерінің жеке кәсіптерін ашалады. Аққан жұлдыз құласа, Талдықорғанда Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдығына орай жаңа туынды сахналанды. Бекен Римов атындағы драма театрда қойылған спектакль шығыстың ұлы ойшылының ғибраттық ғұмыры жайлы. Отырар топырағында өскен жас баладан Бағдаттағы дана болмысына дейінгі беймәлім қырлары көрсетілген. Отандық театрлар арасында жетісулық әртістер алғаш сахналанған туындыны көппен бірге облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли де тамашалады. Уа, Әбу Насыр, білім бағалай білгенге терең теңіз. Оқиға басы осылай басталады. Әбу Насыр бала күннен ақ ілім білімге үйір болып өседі. Әлемнің бірінші ұстазы Аристотель мен Платонның шығармаларынан сусындап ғылымға ден қояды. Фараб пен Бұқарада бастапқы білім алған соң, оны жетілдіру мақсатында Бағдатқа келеді. Өмірінің нағыз тартысты кезі осында өрбейді. Шығыс шаһарында жүріп, оқып-тоқып қана қоймай, әділдік пен әділетсіздікті басынан өткереді. Жастың ғылым жолындағы бастапқы еңбегі құнды болса да, қарсыластары жолын кеседі. Досым, өткенде ескертіп едім. Сейфманапқа соқтықпай тек жүрші дегенім қайда? Тыңдадың ба? Мұндағы Сейфманап сол заманның бай бағланы. Білімді де, ғылымды да, атақ бәрін ақшамен сатып алғысы келеді. Әбу Насырдың талабын біле тұра, оны мойындағысы келмейді. Жолын кесу үшін бар айласын жасайды. Алдымен әл-Фарабидің жанында жүрген достарына қиянат жасайды. Тайманәлі деген жолдасын сүйген қызынан айырады. Екеуіне у беріп, өлтірмекші болады. Алайда қос ғашық ажал аузынан Әбу Насырдың емшілігінің арқасында аман қалады да, оларды Қыпшақ даласына аттандырып жібереді. Басқа кейіпкер емес, мынау әл-Фарабид алса, ол сегіз қырлы бір сырлы. Ол тек қана жаңағы бір образдық емес, өздеріңіз білесіздер, ол философ. Ол бүкіл әлемді тексерген, ол ақын, ол медик, соның бәрі мынау жаңағы 1 сағат 20 минутта өткізу өте қиын болды. Сондықтан да өзінің формасын енді ойлап тапқандай болдық. Айтып кетейін дегенім, мынау жаңағы Қазақстанда ең бірінші театр осы Әбу Насыр әл-Фарабиді қойып отырған. Алла бұйыртса, Бекен Римов атының театрын тарихында қалып отырған. Қойылымда әл-Фарабидің үш кезеңі жеке-жеке көрсетіледі. Мұнда бала Әбу Насырды дулат жара басып сахналаса, жас кезін Жасұлан Заманбеков алып шықты. Ал ең жауапты әрі қалың қазаққа ғұлама болып танылған болмысын Серік Нұрқалық ойнайды. Бүгінге дейін сан рөлді сомдасам да дәл бұлай қобалжымадым дейді актер. Себебі? Енді бұл кісінің бейнесін сомдау деген өте бір жағынан күрделі дүние болды мен үшін, өте күрделі. Оның үстінен мен қазір соны түгелдей ол кісінің жағы барлық ғұмырын зерттеп білдім деп те айтудың өзі артық болады. Жалпы материалды толық бойымызға сіңірудің өзі үлкен күш болды. Оның кейін қазіргі мүлке бізге жауапкершілік өте үлкен болды. Ол кісінің жазған трактаттарын оқысаңыз, мысалы бізге өте ауыр тиіп жатыр мысалы. Оны жете түсінудің өзі қиындау.
Талдықорған төрінде алғаш сахналанған туындыны көрермен жоғары бағалады. Бір жарым сағатқа жоқ сахнада қойылым қойған әртістерге залдағылар ерекше қошемет көрсетті. Сұңғыла өнердің көгінде жүрген сан талантқа ыстығы қласын тоқтаусыз шапалақпен білдіріп жатты. Тамашалауға келген облыс әкімінің орынбасары да жылы лебізін білдірді. Мерейтой аясында атқарылып жатқан жұмыстарды оң бағалап, өнерпаздарға аймақ басшысы Амандық Баталовтың ықылас гүлін табыс етті. Шын жүректен осы үлкен мерейтоймен құттықтағым келеді. Мәселе мерейтойда емес, мәселе шығармашылықта, мәселе өнерде, мәселе тәрбиеде. Осы жолда сіздерге сәттілік тілеймін. Әл-Фарабидің 1150 жылдығына арналған қойылым енді өзге өңірлердің сахнасында қойылады. Келер апта ұлы Абайдың туған өлкесінде көпшілікке ұсыну жоспарланып отыр. Камшат Мұхамеджан, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы болды. Келер күні амандықта, саулықта қауышайық.